Достар, бүгін бәріміздің ең жақсы көретін тамағымыз лаваш. Лаваш. Донер дейді кейбір жерлерде, соны пісіретін боламыз, иә? Иә. Бізде донеріміздің құпиясы ол біздің соуста. Бұндай соуспен еш жерде жасамайды. Сол соусты бөлісетін боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Және де осы жерде тоқтап, каналымызға тіркеліп, лайк басып, бізге поддержка беріп қойыңыздар, иә? Астына колоночка қосыңдар. Иә. Бірінші біздің тауығымызды пісіріп аламыз. Иә, мына тауықты бірінші пісіріп аламыз жақсылап. Картошкамызды саламыз, қуырып аламыз енді. Фри сияқты қылып қуырып аламыз, иә? Картошка фри қосамыз лавашымызға. Қараңдар, күшті фри болып жатыр. Мә. Қазір күшті лаваш болады бізде. Иә. Балым, бізде лавашымыз дайын болғанша, балым. Кім істеді бұны? Балым, сен істедің ба, Раяна? О, Раянаның істеген замок. Мен еще анандай не жасай аламын ғой. Күшті процесс міне осындай болып жатыр. Мына жақта қайнап жатыр, мына жақта пісіп жатыр. Қандай екен? Қазір осындай қосамыз біз донерімізге. Дәмді. М, м. Күшті. Әй, қаяққа. Ал бізде ең бастысы бұл бізде жаңа айттық соус деп, иә? Иә. Соусты істеп жатырмыз. Осындай тұздалған қияр мен чеснокты теркадан өткіземіз. Енді күшті соус болады. Дәл осы соуспен лаваш жасап көріңіздер, достар. Айта аламаймын енді. Достарымын бірінші майонезді қосамыз, кейін айранды қосамыз. Ал бізде осылай өткізіп аламыз. Міне, огурцы мен чеснок. Ал енді қоса ғой. Қосайын ба? Жоқ, қоса бер. Мхм. Көз мөлшерімен өлшеп саламыз, иә? Иә. Енді айранды құй. Мен құйдым. Тоқта, тоқта, кән. Араластырып көрейін. Міне осындай соусымыз дайын болды. Күшті болды. Ал достар, біз қазір лавашымызды жинаймыз. Иә. Міне былай жіңішке етіп тураймыз. Міне фри бізде. Мына тауығымыз аз болып қапты. Міне соусымыз, күшті соус. И мынандай листья салата керек, и мынандай чипсы керек. Болды. Осылай саламыз. Аха. Енді Фри. фриімізден саламыз. Тоқта, тоқта. Енді Чиспе. Чиспе болмайды. Огурцы. Чиспе. Негізі, достар, біздің етіміз аз болып қалыпты. Жаңа маған көзіме дәу болып көрінген ғой. Пісірейін деп жатқан кезде. Пісіп шыққан соң кішкентай болып шықты. Мынандай чипсиді бүйтіп мыжып мыжамыз да, бүйтіп әр шетіне саламыз бұны да. Еще мынандай сыр алдық біз. Осындай сырдан әр шетіне тастаймыз былай. Басқаша сыр алсаңыздар да болады, қатты сыр. Оны тоже теркадан өткізіп саламыз. Енді ең главный, міне, соус. Бұл жерде айттық, огурцы и чеснок. Енді дәмі зор болып шығады, достар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал енді Жабамыз бетін. Жабамыз бетін. Жайлап, абайлап жабамыз. Әкесін қосып мүмкін. Қосып қаласы мүмкін. Бүйтіп жасаймыз да, орап қоямыз. Үлкен осыны қазір енді қатыратын боламыз. Екі шетін қызарды осылай қойып аламыз, астын жай қойып. Семья. Ал бізде қытырлап тұр, иә. Ана балымтайдан сочный болған ғой енді, достар. Жандарым, ас болсын! Рахмет. Көріп. Тағы бабасы керек пе? Мхм. Короче, достар, зор болған дәмі. Дәл осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер, сіздерде де күшті шығады. Жасап жатсаңыздар, комментке жазып кетіңіздер бөлісіп. Иә, достар. Раяна, қалай жеп жатсың? Бәрін, ішін бәрін ақтарып. Шынымен жеп жатырмын ба? Ас болсын, ас болсын! Ал бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Енді Учау. Гу.